армысыздар ағайын, эфирде білу маңызды хабары. Мамыр айында бүкіл еліміз бойынша жас отбасылар арасында бірге өмір сүрейік деген республикалық байқау ұйымдастырылмақ. Біз бүгін осы байқауға қалай қатысуға болады, жеңімпаздар қалай анықталады деген сауал төңірегінде сұхбат құрмақпыз. Ал студиямыздың қонағы Дін істері және азаматтық қоғам министрлігі жастар саясаты департаментінің директоры Ғабидолла Оспанқұлов. Қош келдіңіз. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, бізге хабарласып, өз сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Сондай-ақ біздің Facebook пен Twitter-дегі парақшаларымызға да өз сауалдарыңызды жолдауға мүмкіндік бар. Сонымен Ғабидолла мырза, өткізілгелі отырған байқау нені көздейді, қашан басталады, кім қатыса алады, осы жөнінде толық ақпарат бере кетсеңіз алғашында. Рахмет. Жалпы біз қоғамда өмір сүргендіктен біз әртүрлі мынау жас отбасылардың басынан кешіретін қиындықты, сол мына қоғамдағы жалпы мәселелердің көпшілігі осы жас отбасылардың өмірінде жаңағы әртүрлі себептермен жаңағы ажырасу көбейіп кетті деп отырмыз. Сондықтан да біз біріншіден жаңа қоғамымызда осындай келесіз жаңа ажырасуларды азайту мәселесі, жалпы мына қоғамымызда жастардың арасында мына отбасылық құндылықтарды дәйіптеу және де түптеп келгенде біз жаңа елбасымыздың биылғы халыққа жолдауында айтылып өтті ғой. Жалпы мына Қазақстанның үшінші жаңғыруы дедік, бұл 30-дықтың қатарына ену, кіру дүниежүзі бойынша. Ал енді 30-дықтың қатарына тек қана экономикалық параметрлер ғана емес, сонымен қатар бізде тәрбие, рухани, жалпы мәдени жағынан өзімізді көрсетуіміз керек. Сондықтан да мына ұрпақ тәрбиелеуде біз айтып отырмыз, үш міндетті тарап қатысу керек ұрпақты тәрбиелеуде. Біріншісі бұл ата-аналар, екіншісі бұл мемлекет, мектептер, жаңа білім беру ұйымдары, үшіншісі бұл қоғам. Сондықтан да біз осындай іс-шаралар арқылы біз осы үш тарапты қатыстырамыз. Біріншіден біз қаржыландырамыз, мемлекет оған оны ұйымдастырып өткізетін үкіметтік емес ұйымдар, яғни қоғамның өкілдері. Ал оның арасында жаңа ата-аналар, отбасылар. Міне, осы үштіктің арқасында біз жалпы ұрпақ тәрбиелеуде, отбасылық құндылықтарды дәйіптеуде осындай шаралардың өте маңызы өте зор. Енді бұған кімдер қатыса алады және қашан басталады? Бұл жалпы жоба енді естеріңізде болса, жылдың басында үкіметтің арнайы мына жастар саясатына арналған отырысы өтті. Осы отырыстың бірден бір тапсырмалардың бірі осы отбасылық құндылықтарды дәйіптеу, соның арасында мына көктемнің бір күнінде отбасы сағатын ұйымдастыру деген біздің министр осындай ұсыныс білдірді. Жалпы қазіргі күні білім және ғылым министрлігі осындай жобаны әзірлеуде, бірақ өзіміздің министрлік тарапынан біз осындай бірге өмір сүру атты жобаны қаржыландырып отырмыз. Бұл жалпы мамыр айы мен жаңа қараша айының орталарында ұйымдастырылады. Біз қазір конкурстық жаңағы мәселелерін барлығын шешкендіктен, ұйымдастыру мәселелерін шешкендіктен бізде мына қоғамның үкіметтік емес ұйым анықталатын болады. Және де осы үкіметтік емес ұйым жақын арада өзінің ақпараттық жұмысын бастайды. Сол кезде кеңірек қай кезде жаңағы ұсынымдарды қабылдау, соның жаңа кезеңдерін барлығын түсіндіріп айтып келетін. Демек, бұл үкіметтік емес ұйымға беріледі осы жоба ретінде. Сол үкіметтік емес ұйым осы жобаны жүзеге асырады ғой. Әлеуметтік тапсырыс. Тапсырыс ретінде іске асады. Жақсы, енді бұл жобаның басқа іске асырылып жатқан жобалардан айырмашылығы неде? Енді тағы қандай жобалар болуы мүмкін келешекте осы отбасыға байланысты? Жалпы бізде әртүрлі осындай тақырыпта жобалар бар. Соның бірі енді бұл республикалық үлкен көлемінде өткізілетін жаңағы мерейлі отбасы деп атаймыз. Ол енді жаңағы президенттің жанындағы гендерлік саясат институтының, сол жергілікті өкілдіктерінің жалпы бұл үлкен жоба. Ол әртүрлі жас ерекшеліктерін қамтиды. Ал енді біздің жоба бұл жас отбасыларға арналған. Сосын тағы бір ерекшелігі, бұл жерде біз мынау елбасымыздың саясаты бір қоғамда бір мемлекетте өмір сүргендіктен әртүрлі ұлт өкілдері бірге тату тәтті өмір сүруін қамтамасыз ету. Міне, сондықтан да бұл жобаның бірден бір ерекшелігі, бұл жерге біз бір отбасыда әртүрлі ұлттар, ұлт өкілдерден құралған отбасыларды қатыстыратын боламыз. Мысалы, бір жаңағы жолдасы кәріс болса, жаңағы екінші жұбы жаңағы не орыс өкілінен болуы мүмкін. Міне, сондықтан да әртүрлі осындай ұлттардан құралған отбасыларды біздер басымдық береміз. Енді бізге хабарласып отырған көрермен бар екен, сұрағы бар екен, соған кезек берсек. Тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мына байқауларыңыз жақсы болып тұр. Көңілге қонымды болып тұр. Менде мындай бір сұрақ бар еді. Егер жеңімпаздар қорытындысы бойынша осы байқаудың бір пәтер алып қалуы мүмкіндігіне ие болады екен, сол жеңімпаздарға қандай сыйлықтарыңыз болады?
Сұрағыңызға рахмет. Әрине, бізде ондай мақсат жоқ, жаңағы пәтер беру немесе, бірақ сыйлықтар олар болады. Енді біздің мақсатымыз бұл қоғамның әртүрлі өкілдерін жалпы ойлап отырмыз. Бірінші кезеңде бұл электрондық ұсыным тапсыру рәсімі өтеді. Сол кезде кез келген отбасы өзінің жаңағы отбасында тату-тәтті өмір сүруі, оның жаңа талантты болуы, осының барлығын жаңа ескере келе өздері сол ұсынымдарын береді. Оны әділ қазылар алқасы құрылады. Соның арасынан 16 отбасы таңдалып алады. Ол екінші кезеңге, республикалық кезеңге шығады. Міне, соның жеңімпаздарына әрине әртүрлі сыйлықтар көздейміз. Бірақ енді ол пәтер беру, ондай жаңағы үлкен сыйлықтар көзделмейді. Бірақ соның өзінде бұл үлкен жаңағы рухани және де материалдық та сыйлықтар өздері беріліп жатады. Әсер болады дейсіз ғой. Енді тағымнандай маңызды мәселе, жаңағы 16 отбасы жиналады. Бұл финал Астанада өте ме, әлде қалай? Әрине, республиканың барлық өңірлерінен бірінші кезеңде іріктеліп алынған отбасылар. Әр облыстың үздік отбасы анықталды. Үздік отбасыларын анықтап, 16 отбасыны біз жоспарлап отырмыз. Осы Астанада жинап, басын қосып, бұл жерде де әртүрлі өзінің кезең-кезеңімен жаңа конкурстар болады. Соның жеңімпазын біз осылай марапаттайтын боламыз. Жақсы екен, өте тамаша идея. Яғни, бұл қараша айында финал болады. Солай ма? Солай деп жоспарлап отырмыз. Бұл қазір мамырда мәселен хабарланады. Осындай тапсырыңыздар деп жаңағы үкіметтік емес ұйым кірсет, сосын қарашаға дейін сондай өзінің этаптары болады, сосын қарашада финал болады. Сол жаңа жылдың алдында бұйырса, ең үздік отбасыны таңдап, қуанышпен марапаттап жатасыздар. Жақсы екен, енді тағымнандай жастардың әлеуметтік белсенділігін арттыру жөнінде. Себебі қазіргі уақытта осы министрліктің ең үлкен міндеті осы мәселе. Қандай жобалар бар және үкіметтік емес ұйымдар болсын, басқа белсенді азаматтар, оқудың айналасында жүрген, спорттың айналасында, әсіресе аймақтағы азаматтар, ауыл жастары қалай хабарласа алады, қандай жобаға араласа алады, не істеуге болады осы бағытта? Сұрақ өте маңызды. Бұл біздің бірден бір ұстанатын саясатымыз, бұл әрбір жас өкілінің осы мемлекеттік жаңа бағдарламаларға не болмаса өздерінің де жобаларын құрып, ұсынып, соларға араласу. Бұны әлеуметтену деп атаймыз. Біздің жаңағы 20-шы жылға дейін қабылданған тұжырымдаманың өзінің бірде бір мақсаты осы жастарды әлеуметтендіру. Бұл әртүрлі жобаларды жүзеге асыру арқылы орындалады. Соның бірі, мысалы біз айтып отырмыз, қазір үкіметтің жаңағы қаңтарда болған отырысында әрбір облыс өңірлерге жастардың бос уақыттарын тиімді пайдалану туралы жоспар құру деген тапсырылды. Осы жоспар қазір құрылып жатыр. Оның жаңағы ерекшелігі бұл жастардың өзінің жаңағы тұрмыс құрып жатқан жерінде, оқып жатқан жерінде, жұмыс жасап жатқан жерінде жаңағы сол жердегі жағдайды туғызу. Мысалы, бос уақыттарын спортпен айналасу, жаңағы әртүрлі интеллектуалдық ойындарын өткізу, немесе жаңағы өздері қалайтын жаңағы мысалы істермен айналысу, кәсіпкерлік болсын, бір нәрсеге үйрену, дағдылану болсын, осылардың жиынтығында осындай іс-шаралар болады. Одан бөлек, жаңа мен айтқандай, үкіметтік емес ұйымдарды тарту арқылы, қаржыландыру арқылы біз осы жастарға олардың жаңағы мүмкіндіктеріне байланысты біз жобаларды ұйымдастырамыз. Бір-екі жобаны айтып өтейін. Мысалы, бізде биыл жоспарланған жастар отанға инновациялық жоба бар. Бұл жобаның бірден бір мақсаты бізде осы кәсіпкерлікке дағдыланған өзінің идеясы бар жастарды жинап, сол жобаның аясында әртүрлі олардың ұсыныстарын жинап, жаңа спонсорларды тауып, осындай жобаларды жүзеге асыруға көмектесу. Тағы да бір осындай кәсіпкерлікке байланысты бұл бизнес тағылымнамадан өткізу дейді. Бұл қазір өздерінің кәсібін дөңгелетіп жүрген жастарды осындай жаңағы әртүрлі кәсіпкерлермен кездестіріп, тағылымнамадан өткізіп, соны әрі қарай өзінің кәсібін дөңгелетуге тептігін тигізеді. Енді бір ерекшелік айтып өтейін. Кешіріңіз, бізде хабарласып отырған көрермен бір екен тағы да. Тыңдап алсақ сұрағын. Тікелей эфирдесіз. Алло. Иә. Бұл жоба туралы қайдан білуге болады және бұны қандай жастар ұйымдарына барып хабарласуға болады осы жоба жөнінде? Жақсы, рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Біздің министрліктің жүзеге асырып жатқан әрбір жобаның өзінің жаңағы жүзеге асыратын үкіметтік емес ұйымы анықталады. Сол кезде сол үкіметтік емес ұйымы
өзінің жаңағы телефондарын немесе сайттарын көрсету арқылы осы ақпараттық жұмыстарын жүргізу арқылы мәлімдейді халыққа. Бірақ енді осы бірге өмір сүру жобасына байланысты біздің департамент, жастар департаментіне хабарлассаңыздар болады. Және де жаңа үкіметтік емес ұйымның анықталғаннан кейін өздерінің жаңа байланысқа шығатын жағдай болады. Жақсы. Енді жаңа бір сауал, өте маңызды сауал деп ойлаймын. Жаңа жастарды қазір жастарға қарасақ, спорт өз деңгейінде. Спорт жастарға жағдай бар. Олимпиада деңгейінде, ұлттық құрамалар деңгейінде, тіпті кәсіби спортпен айналысам деген жастарға толық мүмкіндік бар. Әзіл саласы, оспақ, шоу-бизнес толық мүмкіндік бар. КВН бар. Ал енді өкінішке қарай мына интеллектуалды жастарға кішкене орта жетіспей жататын сияқты. Рахмет. Кезінде Город будущего азамат сияқты жобалар болды. Телевизиялық үлкен республикалық деңгейде қолдау болды. Ал қазір осындай бар ма? Мемлекеттік органдар бұны қолға алуға қаншалықты дайын қазіргі кезде? Осы жағында қандай жұмыс бар? Рахмет. Біздің жаңа мақсатымызды айтып өттік қой, әртүрлі санаттағы жастарды қамту. Соның бірден бір санаты бұл жаңа өзінің интеллектуалдық ойындарға қызығушылығын танытатын жастар тобы. Әрине, кезінде жаңағы Азамат, Город будущего бұл Алматыда қалыптасқан бұл жаңағы телеарна болды, сол телеарнаның жаңағы бір жобасы ретінде жүзеге асты. Бірақ оған қарамастан қалалық өзінің жарыстар болып атты. Мысалы, оқу орындарында бір-бірімен жаңағы сайысқа түсіп, қалалық деңгейге шығып, аудандардан сол кезде жаңағы жеңімпаздар анықталып, солай деп жүріп жатты. Енді қазір біз байқағанымыз, мысалы Алматы қаласында басқа өңірлерде бұндай шаралар жүріп жатады, жаңағы интеллектуалдық ойындар, пікірсайыс клубтары дейміз ғой. Ал енді мына республикалық деңгейде бізде қазір осындай бір жобаны қарастырып жатырмыз. Осылардың басын біріктіріп, бір республикалық деңгейге шығару деген ойымызда бар. Алдағы уақытта бар. Алдағы уақытта біз соны қарастырамыз. Иә, бұл өте маңызды деп ойлаймын, себебі интеллектуалды ұлт ол бәрібір кез келген қай саладан болса да жоғары болады және осыған барлық мемлекеттік органдар болсын, жастар болсын бірігу керек деп санаймыз. Енді тағы мынандай маңызды сауал, кез келген бір жоба болған кезде республикалық деңгейде бұған өзі бір белсенді жастардың тобы бар әр аймақта. Оларды бәрі біледі, олар белсенді, олардың Facebook-ты, барлық әлеуметтік желіде өте белсенді, суреттерін салады, сол саланың төңірегінде жүреді. Ал енді осыдан бөлек жырақта жүретін жастар болады. Ол бұндай ортаға онша тартыла да бермейді. Жаңағы осы жоба немесе сіздердің бастамаларыңыз сол жастарды қаншалықты осыған елітіп отыр, біріктіріп отыр? Себебі бұл мәселе бар ғой. Дұрыс айтып отырсыз. Бұл мәселе қоғамда бар. Бұл мәселемен біз қазір өзінің шешімін табу жолдарын іздеп жатырмыз. Соның бірден бір жолы біз ұсынып отырмыз. Қазір кез келген жаңа мемлекет тарапынан қаржы бөлінген әлеуметтік жобаларды жүзеге асыру барысында оның қатысушыларының кем дегенде 10% осы қиын жағдайға тап болған жастардың өкілдері болсын деген біз сондай талап қойып жатырмыз. Ол дегеніміз не? Бізде жаңағы әлеуметтік қамсыздандыру заңнамасында осындай топқа кімдер жататындығы туралы тізбектеліп жазылған. Оның жаңағы арасында жетімдер, мысалы, әлеуметтік жағынан аз қамтамасыз етілген отбасылардың жастар, содан кейін жаңағы бас бостандығынан айыру мекемелерінен босап шыққан жастар, одан бөлек жаңағы мүгедек жастарымыз. Осы топтағы жастарды біз әлеуметтендіру мақсатында әрбір жүзеге асырып жатқан жобаның қатысушы ретінде кем дегенде 10%-ында осы топтан болсын деген талап қойып отырмыз. Ал енді ол 20%, 30% одан да көп болуы мүмкін. Бірақ кемінде біз сондай 10%-дан төмен болмасын деген жоспар. Бұл енді жалпы барлық жобаларға міндет пе әлде? Біз барлық жобаны көздеп отырмыз. Бірақ әрине, универсал түрде. Барлығына универсал. Бірақ әрине, кейбір жобалар өзінің жаңа ерекшелігіне байланысты ол топтағы азаматтардың қатысуы кішкене қауіп төндіруі мүмкін. Мысалы, мүгедектер болса, оның әртүрлі жаңағы жағдайларды қамтамасыз ету мәселесі болуы мүмкін. Сол кезде жаңағы ерекшелігіне қарауға болады. Ал жалпы біз осындай талапты бірдей қойып отырмыз. Жақсы екен, енді тағы бір жаңағы фестивальға тағы бір оралсақ, себебі бүгінгі сұхбатымыздың басты тақырыбы сол ғой. Фестивальдің жеңімпаздарын кімдер анықтайды? Халық дауыс бере ме? Әлде зиялы қауым өкілдерінен, қоғамдағы танымал азаматтардың қатарынан жүри бола ма? Осы жағын қалай реттейсіздер? Бұл мәселеде біз әділ қазылар алқасын құратын боламыз. Оның құрамына әрине жаңа қоғамдағы өзінің орны бар, осы салада өзінің маман болып жүрген азаматтарымыз кіретін болады.
қоғам қайраткерлері, жастар өкілдері, әртүрлі жа отбасылардың өкілдері, сосын мынау ассамблея өкілінде қатыстыру міндетіміз қойып отырмыз. Өйткені бұл әртүрлі жаңа ұлттан өкілінен болғандықтан олардың да өздерінің бағалайтын әдістері болады. Сонда осындай құрамда әділ қазылар алқасы анықтайтын болады жеңімпаздарды. Енді кез келген жарыс, бәйге ашық, сондай түсінікті болу керек қой. Ол ашықтық, әділеттілік қалай болады? Жалпы осыған қалай көңіл бөлесіздер? Себебі осы өте маңызды мәселе. Өте дұрыс айтасыз. Бізде осындай шараларды ұйымдастыру барысында біз өз тарапымыздан мониторинг жүргізіп жатамыз. Әр сатысында біз өлшемдер жүргіземіз. Қанша қатысушы болды, ашықтық қамтамасыз етілді ме? Әрине, үкіметтік емес ұйым осыны жүргізіп жатқан жобаны өз тарапынан жаңа қоғам өкілдерін, сосын бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерін қатыстыру міндетті. Сосын жаңағы әр кезеңдерінде өзі осындай ақпарат беріп отыру, және де сол жаңа әділ қазылар алқасының өзін жағарып, жаңағы қалай олар сынады, қандай жаңағы бағалар қойды, осының барлығын қорытынды ретінде олар айтып беретін болады. Иә, Ғабидолла Абдуллаұлы, осындай келіп бізге уақытыңызды бөліп, жан-жақты ақпарат бергеніңізге көп рахмет. Сізге сәт тілейміз осы жобаға қатысты, жұмыстарыңызға тек табыс тілейміз. Көп рахмет сізге. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.